Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ертең парламент палаталарының бірлескен отырысында Қазақстан халқына кезекті жолдауын жариялайды. Жиынға мәжіліс және сенат депутаттары, орталық мемлекеттік органдардың басшылары, ұлттық құрылтай, адам құқықтары жөніндегі комиссия, әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшелері, қоғам мен еңбек ұжымдарының өкілдері қатысады. Маңызды жиынды Хабар телеарнасы тікелей эфирде көрсетеді. Басталуы 1 қыркүйек күні сағат 11:00. Де.